Ниет кез келген амалдың бастауы, негізі. Құлшылыққа ниетке байланысты сауап беріледі. Сондай-ақ, ниет арқылы мол сауаптан айрылып, тіпті күнәға душар болуыңыз да мүмкін. Дінімізде ден қойылып, ғалымдарымыз еңбектерінде жеке бөлім арнаған ниет ету амалы Рамазан айындағы құлшылықтар үшін өте маңызды. Рамазанға дайындық бағдарламасының бүгінгі санында Рамазанға ниетті дайындау мәселесі сөз болады. Хабарымыздың қонағы Алматы қаласы Әмин мешітінің бас имамы Мұсабек Ақтамберді ағамыз. Рамазан оразасын тұту үшін ниет ету қаншалықты маңызды? Аса қамқор ерекше мейірімді Аллах Тағаланың атымен бастаймын. Аллаһқа сансыз шүкіршілік, оның сүйікті соңғы елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату вассалам мен отбасына, игі сахабалар мен Аллаһтың хақ жолында жүрген барша Алланың құлдарына Алла субхана ва тәбара ва тааля жақсылық пен берекеттерді нәсіп еткен болсын. Ниет тілдік мағынада бір нәрсені көңілге алып орындауды білдіреді. Ал шариғатымызда Аллаһтың разылығын көздеп бір амалды көңілге алып орындау. Ниет жалпы дінімізде үлкен маңызға ие, міндетті парыз десек те болады. Ал Рамазан оразасын ұстауда ниет ету бұл оразаның дұрыс болуының шарттарының бірі болып табылады. Сондықтан Рамазан оразасына ниет ету әр түні таң атқанға дейін, ал енді тағы да басқадай жағдай болатын болса, бесінге дейін ниет ету әрбір адамның міндеті. Әр күніне жеке-жеке ниет етілуі керек. Ниетті қалай пысықтауға болады? Ниетті пысықтау үшін Аллаһ Тағаланың разылығын көздеу керек. Мұнда басқа бір адамның болмаса, тағы да басқадай бір жағдайларды көздемеу керек. Ниетті пысықтау әрбір пенденің міндеті, борышы, яғни Аллаһтың хақ жолында ниет. Құлшылық ғибадаттың барлығы Аллаһ Тағалаға арналады. Ниетті пысықтаған уақытында бірақ нәрсені пенде көздеу керек. Ол құлшылық Аллаға ғана арналу керек. Сонда ғана оның ниеті, ықыласы дұрыс болады. Себебі ғұламаларымыз жалпы құлшылықты үш негізге бөле отырып, бұл бірінші Аллаһ Тағаланың әмір еткен, бұйырған амалдары. Мұнда ниет Аллаһтың разылығы көзделу керек. Егер де бұл әмірі, Аллаһтың бұйрығы басқа нәрсеге орындалып кететін болса, бағытталып кететін болса, ниеті онда ол рияға, мақтангершілікке айналып кетеді. Екінші, қайтарылған, яғни нәхи қылынған амалдар. Бұнда да ниет, яғни Аллаһтың разылығы үшін осы қайтарылған амалды мен тастаймын деп Алланың разылығын көздейтін болса, онда ол пенде сауапқа ие болады, қайтарылған амалдың зұлымдығынан аманда қалады. Ал егер де бұл амалда пенде Аллаһтың разылығын көздемей, жай ғана сол қайтарылған істің өзінен қайтатын болса, онда соның зұлымдығынан аман қалып, сауапқа ие болмайды. Ал енді үшінші жағдайда бұл ниет ерікті амалдар, мубах амалдар деп аталынады. Мұнда ішіп жеу, отбасын құру, тағы басқа біздің тіршілігіміздегі амалдарға ниет ету болып жатады. Мұсылман баласына Аллаһ Тағала сондай бір жеңілдікті берген, егер де ол құлшылық ғибадатқа әрбір ісін айналдырамын деп ойлайтын болса, онда ниет ету керек. Ал ниеті Алланың разылығын көздеп жасалатын болса, жаңағы ішіп жеуінің өзі, тұрмыс құруының өзі, тіршілігіндегі жасап жатқан әрбір ісінің өзі сол ниетіне байланысты құлшылық ғибадатқа айналады. Арықтау үшін ораза тұтуға бола ма? Ниеті арықтау болатын болса, оразаны сол үшін ұстаймын дейтін болса, оның оразасы жоқ. Себебі оразаны Алла субхана ва тәбара ва тааля бүкіл құлдарына міндеттеді, парыз етті. Енді ол құлшылық ғибадатын Аллаһ Тағалаға арнау керек. Яғни арықтау үшін, осы мен денсаулығымды түзеп алу үшін осы оразаны ұстаймын дейтін болса, онда ол оразаның әжір сауабын алмайды. Алла субхана ва тәбара ва тааля
Hud сүрөсүнүн 15-чи аятында сендерге дүйнө тиршилигинде жасаган иш-аракеттериңин кемчиликсиз сендерге кайтарабыз деп. Яғни бунда ниет, кандай максат ниетте орындалды ар бир амал. Онда сол пенде соган жетет. Мисалга жаңагы пенде шындыгында да Алланын разылыгын көздөмөй арыктау максатында сол бир амалды орындайтын болса, мүмкүн сол ниетине жететин чыгар. А бирок Аллахтын кузурунда оган туткан оразасынан эч бир пайда жок. Савабынан кур калат. Сондуктан мусулман баласы Рамазан айындагы тутатын оразасын ул Алланын разылыгын көздөй отура ниет этүү керек. Э Алла осы кошлук ибадатты биздерге, ягъни кулдарыңа миндеттедиң ғой. Осыны таң сәріден кешке дейін сенің разылығың үшін бүкіл тыйылу керек нәрселерден тыйылдым деп ораза ұстау керек. Оразаны Алла ризалығы үшін тұтса, арықтауы да мүмкін ғой. Аллах тағала Аллахтың разылығы үшін көздеп жасаған құлшылық ғибадатының себебінен басқадай ол пендесіне жақсылықты нәсіп етеді. Аллах тағала беруші. Ойламаған жерден бізге жаңағы оразаның да сауабын аламыз. Алла қаласа, басқадай денсаулығымызға өзімізге керекті нәрселердің бәрін Алла тағала беруші. Оған ешқандай күмәніміз жоқ. Ауыз ашарда тілек қабыл болады. Сондықтан ораза ұстап байлық тілейін деген ниет дұрыс па? Байлықты беруші де, алушы да Алла тағала. Сондықтан біз құлшылық ғибадат жасай отыра ниетімізді байлыққа өзгертетін болсақ, байлық үшін ауыз бекітіп ораза ұстау ол тағы да үлкен күнәға кіріп кетеміз. Рамазан айының ішіндегі ең артық түн бар. Қадір түні деп айтамыз. Яғни сонда Айша анамыз пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламнан: "Е Алланың елшісі, мен сол кешті тапсам, сол кешті білсем, қандай дұға тілек тілейін" деген уақытында пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам не деді? "Е Алла, сен кешірімдісің. Кешірімдіні жақсы көресің. Және мені болмаса бізді кеш" деп дұға қыл деп айтты. Ауыз бекіткен пенденің дұға тілегі қабыл болады. Ал сол қабыл болар уақыты бұл ауыз ашар уақытында деген пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам. Рамазанның ауыз ашар уақытында біз Алладан не сұрауымыз керек екен? Ең бірінші, "Е Алла, кеше көр бізді. Пендешілікке салынып, біліп те білмей істеген күнәларымыз көп. Біз сондай күнәһар құлдарыңбыз. Біздің күнәларымызды кешіре көр, мағфират ете көр" деп Алладан сұрауымыз керек. Денсаулық сұрауымыз керек, амандық сұрауымыз керек. Отбасымыздың амандығын, ұрпағымыздың иманды, инабатты болуын, Алланың сүйікті құлы пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның сүйікті үмметі болуын сұрауымыз керек. Шынайы мұсылманның оразаға ниеті қандай болу керек? Шынайы мұсылманның ниеті оразада болсын, мейлі басқа уақытта болсын, бұл Алланың разылығын көздеу. Ниет етпей таныстары ораза тұтқандықтан ұят болмасын деп ауыз бекіткен адам сауап ала ма? Ниетсіз жасаған құлшылығын сауабын ала алмайды. Себебі бұл ниет ету шарт, оның дұрыс болуының бір кілті. Сондықтан Рамазан оразасында міндетті түрде пенде Рамазан оразасын ұстауға ниеттендім деп амал жасау керек. Ораза тұту барысында ниеттің өзгеріп кетуі мүмкін бе? Мүмкін болады. Сондықтан ораза ұстаған пенде құлшылық ғибадатында ниетін жүрекпен шын ықыласымен бекітуі керек. Парыз оразада, яғни Рамазан айындағы оразада ниет өзгеріп, ауыз ашу керек болатын болса, онда мұның кафарат өтемі бар. Сондықтан Рамазан айындағы бір күннің өзін ниетті бұзбай орындауға амал жасау керек. Тырысу керек. Себебі пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам: "Мен сауама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи". Бұл жерде пайғамбарымыз алейхиссалам кімде кім шын иман мен ықлас пен шын ниетімен Рамазан оразасын ұстайтын болса, Аллах тағала ол пендесінің өткен күнәларын кешіреді деді. Пенде егер де жаңағыдай ниет өзгеріп, аузын ашып жіберген болатын болса, онда иман әлі жүрегіне орнықпаған ол пенденің. Рамазанның қадір қасиетін, Аллах тағаланың осындай
айда беретін сый құрметінен хабарсыз деген сөз. Ал иман орныққан пенде ол мындай амалға бармас еді. Қандай ойлар адамның ниетін бұзады? Арықтау үшін болсын, болмаса денсаулығымды түзеу үшін болсын, болмаса осы айналамдағылардың барлығы ауыз бекітіп ораза ұстап жүр ғой, мен де ораза ұстайын деп солардың қатарында. Құлшылық ғибадатты басқаларға арнап жіберу. Көрдіңіз бе? Бұл ниетті бұзады. Нәпіл ораза ұстап жүрген кезде кішкене қиналса, нәпіл ғой, парыз емес деген ой қалыптасады. Осы ой Рамазан оразасына өзінің әсерін тигізбей ме? Иманның деңгейіне қатысты болып қалады, біліміне, амал жасау жағдайына да қатысты болып қалады. Бұзайын осы, күн ісіп кетті, аузым кеуіп кетті, қиналып кеттім ғой деп, бірақ аузын ашпаса, бірақ ниеті болды, бірақ ашпады. Оның құлшылығы дұрыс. Ал егер де ашып жіберді ме, сол бір қиындығынан оның өтемі кафарат. Оразаны ашуға ниеттену ауыз ашып жібере ме? Құлшылық ғибадатты бұзуға келді, бір жаман ой ойлады, а бірақ оны істеген жоқ. Ары қарай сол құлшылық ғибадатын жалғастырып кетті. Алла Тағала әжір сауабын береді. Ниеті берік болу үшін ораза тұтушы не істеу керек? Алла Тағаланы әр уақытта зікір ету керек. Құлшылық ғибадаты мекен болу керек. Иманын шыңдау керек. Құран оқу мен аудармаларды оқу керек. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның хадистерін оқу керек. Нәпіл құлшылық ғибадат жасау керек. Әрбір уақытын босқа өткізбесін. Адам өзінің ниетінің беріктігіне кепілдік бере ала ма? Көкіректегі сырды Алла білуші дейді. Мүмкін сырт көзге пенде айтуы мүмкін, ал ниеттің орны не? Жүрек, ал жүрек аударылып тұрушы ма? Аударылып тұрушы. Мүмкін бұл дүниеде пенделер әртүрлі жағдайлармен менің ниетім дұрыс, хақ деп айта алады. Абырақ Аллаға мәлім. Ниетке байланысты сынақтан ешқандай адам құтыла алмайды ғой? Құтылмайды ол. Белгілі тек қана Аллаға ғана. Мақтану, риякерлік бастапқыда ниеттің дұрыс болмауынан туындай ма, әлде бастапқыда дұрыс болған ниеттің өзгеруінен туындай ма? Риякерлік бұл жаңағы алдында ғұламаларымыздың айтқанындай парыз болған амалдарға қатысты болып келінеді. Себебі Аллах Тағаланың парыз еткен амалдарын Аллахтың разылығын көздеу міндетті. Яғни ниеті Аллахтың разылығы болатын болса, бастапқыда құлшылық ғибадатын солай жасаған болса, кейінірек оның ниеті басқадай жағдайларға өзгерген болса, онда рия ол мақтану Аллаға серік қосқандай үлкен күнәға кіріп кетеді. Сондықтан бұл парыз амалдарында амал тек қана Аллаға ғана арналу керек. Бұл жерде рияға, мақтангершілікке, болмаса Алладан басқа нәрсені көздей отырып орындау оның құлшылығы болмайды. Бай дәулетті, бақ дәулетті адамдар мен Алла жолында мешіт салдым деуі де мүмкін. Айтуы мүмкін. А бірақ сыры, ниеті құпияда жасырын болғаннан кейін, оны Алла ғана білуші болғаннан кейін ертең қияметте әшкереленеді ол. Сен сол мешітті жоқ, пәленше бай салды. Ана пәленше қари деп жұрттың айтуын сен қаладың деген сияқты дүниелерді Аллах Тағала әшкерлеп береді. Сондықтан бұл жағы амалдың барлығы пенденің қандай мақсатты ниет етіп көздеді, риягершілікті көздеді ма? Мақтануды қалады ма? Аллах Тағала білуші. Жұрттар айтты, мынау адам расында да бай, мынау пәленше салды, мынау қари, ой, осындай хатым етті деген сияқты. Бірақ Алланың разылы болған жоқ. Бастапқыда Алла ризалығы үшін істелген ниет уақыт өте келе мақтан сүйгіштікке өзгерсе, сауаптардан айырылып қалуы мүмкін бе? Адамдарға сол бір өзін көрсету үшін айтқан болса, түбегейлі өзгеріп кететін болса, одан ештеме ала алмайды. Сондықтан жақсылық істесек, ниетімізді жасырын қалдыруымыз керек қой, өлеуге. Ниет өлеуге өзімізбен бірге Аллаһтан басқа нәрсеге арнамай қалу керек. Ниетті шыңдау үшін не істеуіміз керек? Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату уассалам өзінің үмметтерінің құлшылық ғибадатының әрбір уақытта шыңдалуын қалаған. Бұл тек қана Рамазан айы емес, әрбір құлшылық ғибадаттың шыңдалуы ол Аллах Тағалаға деген шынайы ықылас, ниет, махаббаттан болады. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның айтқанындай,
айдын 13-ші, 14-ші, 15-ші күндері, аптаның дүйсенбі, бейсенбі күндері ауыз бекіте отырып, иманымызды күшейтетін болсақ, солай біз Рамазанмен қауышатын болсақ, Рамазандағы құлшылығымыздың дәрежесінің үстем болуына алып келеді. Яғни, шыңдаламыз оған дейін. Қазір мінекей күннің ақырын ысыбына өзімізді шыңдайтын болатын болсақ, Рамазанға кірген уақытымызда нағыз шіліңгір шілденің уақытысында шыңдалып тұрамыз. Ниет етілген істі дер кезінде жүзеге асырмаса, ниет әлсіреуі мүмкін бе? Түптеп келген уақытында бұл жерде пенденің ниетінің дұрыстығы. Шын ықлас ниеті Рамазанның оразасы болса, онда Аллах Тағала бүкіл әжір сауабын үйіп төгіп береді. Оразаға деген ниетті бастапқыда бір мәрте ниет етсе жеткілікті ме, әлде әр күні арнайы ниет ету керек пе? Әр күні тұтатын оразамызға ниет етіп отыруымыз керек. Адамның көңілінде сол бір Рамазан оразасын ұстауға ниеттендім, таң сәріде сәрілікке тұрамын деген ниет болады. Ал егер де пенде сол кезде сәрілікке тұра алмай ұйықтап қалды, ниеті бар ғой бірақ, азанда тұрды, ниет етті, оразасын жалғастыра берді. Келе жатқан Рамазанда осындай бір құлшылықтарды істеймін деп ниет етіп нақты жоспар құрған кісі, Рамазан ішінде ол жоспарды жүзеге асыра алмай қалса, ниеті үшін сауап ала ма? Керемет сауап алады. Мұсылман баласының өмірі ол ниетіне байланысты құлшылыққа ие болады. Мысалы айталық, мұғалімделік. Мұғалімдікте жұмыс істеп, мен нәпақамды тауып, бала-шағамды асыраймын десе, Алла Тағала сол ниетіне жеткізіп қояды. Бірақ сауап болмайды. Егер де осыны сенің разылығың үшін оқып білдім, енді басқаларға үйрету ниетіндемін деп шәкірттерді оқытатын болса мұғалім, Алла Тағала ризық нәсібесін де береді, және де Аллаһтың разылығын көздегені үшін оған әжір сауап та береді. Сол сияқты дәрігердікі де, сол сияқты саясаткердікі де, е Алла, мынау елде, халықта тыныш болсын, тыныштықты қалайсың, сенің разылығың үшін осы амалды жасаймыз, халықтың арасында ізгілікті насихаттаймыз деген ниет болатын болса, Алла Тағала оған сауапты да береді, ақыретте де береді. Ал енді бір адам сондай бір Рамазанда осы бір жақсылықты жасасам, амалды жүзеге асырсам деп, бірақ ол асырамай қалды, Алла Тағала сол ниетіне қарай мұсылман баласына сауабын береді. Тек ниет етіп, бірақ оны жүзеге асыруға тырыспаса, ол ісінен сауап ала ма? Ниет еткеннен кейін пенде соған әрекет қадам басу керек қой. Ниет еттім, осы сауапқа ие болайын деп оған орындамаса, оның ниеті шынайы болмағаны. Сол себептен, яғни Аллах Тағалаға қарай қадам басу керек пендесі. Ниетінің шынайылығы сонда байқалады. Амал етпесе, оған ештеме жоқ. Оразаға ниеттенген адамның ораза жайлы мәліметтерді білуі, ізденуі оразаның сауабын арттыра ма? Қазір ашық ақпараттық қоғам. Ақпарат барлығымызға қол жетімді. Кім не кім Аллаға қарай қадам басушы, Алла Тағала айтқандай, ол пендеге мен құшақ жая қарсы алам деген. Намаз оқып бастаймын деген адам үшін Рамазанда мүмкіндіктер бар ма? Алла Тағаланың берген бізге кеңшілігі, мүмкіншілігі сол, Рамазанда ауыз бекіте отырып, шын ықылас Алланың разылығын көздеген пенде намаз оқымайтын болса, намаз оқуға мүмкіншілігі бар. Намаз үйренуге мүмкіншілігі бар. Мен сондай кеңес берер едім. Дұға жасаса ол қабыл болады. Бір, екіншіден намазға барып, кешке имам барлық сүрелерді жария оқиды. Барлық амал бұл кезде жариялықта болады. Үйрену алуға мүмкіншілік бар. Сол кеңшілікті Аллаһтың берген пайдаланып қалсын дер едім. Рамазан оразасын ұстап көрейін. Егер қиналып жатсам, ұстамай ақ қоям деген ниет дұрыс па? Өзінің ниетінің шынайы еместігін көрсетіп тұр ғой. Аллаһ Тағаланың балиғат жасқа жеткен пендесіне парыз еткен амалы ғой ол. Алланың бұйрығы. Ал енді оны әртүрлі себептермен орындамай жүрсе, күннің ыстығын себеп қылады, ұйқымнан тұра алмай қалуын себеп қылады, күнәһар пенде. Ал егер де соны біле тұра тәрк ететін болса, мойындамайтын болса, онда діннен шығып кетеді. Аллаһ сақтасын. Сондықтан шыдасам, шыдамасам деген нәрсе бұл жерде жүрмейді. Оның ниеті, яғни иманы әлсіз, әлі ниеті шыңдалмаған, ол пенде, я Алла, Рамазан басталуымен аяғына дейін мен орындауға ниеттендім,
Yani osu betimden kaytpaymın, osunu orındaymın deu kerek. Oraza tutpagan adam tanıstarı ağızaşarga şakıra bergendiktin, endi uyat bolat oraza tutayın dese, niyeti kalay bolat? Allah Taala ajır sababın beredi o pendege. Ol pende bilu kerek, ol kulşuluğu jalgız gana Allah'a arnalıp jatkanın. Basında uyattan tuğundagan niyet? Niyet, keyin Allah'a arnalıp ketedi. Niyetti jaŋartuu дегенде қалай түсінеміз? Ниетті жаңартуу бұл Аллаға деген махаббаттың көрінісі. Құлшылық ибадатын күшейтуді жаңартуу, Аллаға деген жақындау жолдарын жаңартуу сондай жағдайлармен жүзеге асады. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам, сендердің Алла бет-әлпеттеріңе, дүние мал-мүліктеріңе қарамайды, Алла сендердің жүректеріңе қарайды, істеген амалдарыңа қарайды деген. Сондықтан әрбір мұсылман баласы өзінің ниетін жаңарту керек Аллаға деген құлшылық ибадатымен. Адамның ниетін бұзуға шайтан қаншалықты араласады? Алла субхана ва табара ва тааля шайтанды лағнеттеп өзінің құзырынан қуған уақытында шайтан сондай бір Алладан мұрсат алады, сенің құлдарыңды азғырушымын, жолдарынан тайдырушымын деп. Ихлас ниеті Алла разылығы үшін болғаннан кейін, шынайы болғаннан кейін ол пендені шайтан жолынан тайдыра алмайды. Ал егер де Алланың разылығын көздеуде шынайылық болмаса, онда шайтан рияға алып кетеді. Тағы басқадай мақсат мүддеге алып кетеді. Сондықтан шайтанның да мұнда үлесі бар. Егер де пенде иманына әлсіз болса, Аллаға деген құлшылық ғибадатында әлсіздікті байқататын болса, онда шайтан өзінің үлесіне бұрып кететін жағдайда бар. Біреулердің сөзі ораза тұтушының ниетіне әсер етуі мүмкін бе? Әсер етеді, етпей қоймайды. Себебі әртүрлі жолмен азғырып отыр ғой шайтан. Тұтқан оразам жақсы болыпты ғой, мен арықтауыма себеп болыпты ғой деген нәрсе ниетінде болмау керек. Немесе аяушылықпен келеді мысалы. Сіз өзіңіз ораза күн ұстап жұмыс істеп жатсаңыз, қара жұмыс, шаршап тұрған кезде қасыңызға біреу келіп, сен не өз-өзіңді қинап жүрсің, ашып жібермейсің ба? Сондай жағдайларда оған азғырушы келетін болса, бұл амалымды мен Алла разылығы үшін ұстап жүрмін, мен оны осы бетімнен қайтпаймын деу керек, айнымау керек ниетінен Аллаға деген. Ниетке берік болуды Алладан дұға етіп сұрауға бола ма? Сұрауымыз керек. Шайтанның азғыруынан сақтауды, ниеттің бұзылмауын Алладан пендесі жатса да, тұрса да, құлшылық ғибадатында да сұрау керек. Мұсабек аға, өзімізге берілген уақытта мәресіне келіп жетіпті. Ораза ұстауға ниет етіп отырған халқымызға ыстық лебізіңізді білдірсеңіз. Осындай ұлық болған, теңдессіз сауап берілетін айдың сый сияпатынан құр қалмаса екен дер едім. Алла тағала разы болсын Мұсабек аға. Алла баршамызды Рамазанға жеткізіп, өмірлік рухани азық жинауымызды нәсіп етсін. Ниетіміз шынайы, жақсылығымыз ұдайы болсын ағайын. Құлшылығымыздың қазығы, ахиретіміздің азығы болатын ниетіңізді бүгіннен туралаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.